жануарларға, заттарға, адамдарға қатысты түрлі ұрымдар мен наным-сенімдер бар. Олардың көпшілігі біздің денемізбен де байланысты. Осы шығарылымда көзге қатысты, яғни сол көз неге қышиды немесе тартылады деген сұраққа жауап іздеп көреміз. Сол көздің құшуына қатысты әр халықтың өзіндік наным-сенімдері, ырымдары бар. Қазақ халқында сол көз тартса немесе қышса, мұңаясың немесе жағымсыз жағдай орын алады деп болжайды. Орыс халқында да дәл осындай ырым бар. Олар сол көз тартса жылайды деп санайды. Ал ағылшындарда керісінше, бұл қуаныш пен күлкінің белгісі саналады. Дегенмен де сол көзім тартылды деп жамандықты күту дұрыс емес. Көптеген Европа халықтарының ырымында сол көз баяу және ұзақ қышса, ақша аласың немесе ақшалай үлкен сыйақыға ие боласың деп сенеді. Ал кейбір халықтарда аяқ астынан романтикалық кездесуге немесе қонаққа барасың деп жобалайды. Ал негізінен сол көздің тартылуын немесе қышуын апта күндеріне қарай түрлі бағытта болжап көруге болады. Дүйсенбі күні сол көзіңіз қышса немесе тартылса, аз уақытқа жылауыңыз мүмкін, алайда өзіңізді қолда ұстап, көз жасыңызды көл қылудан сақ болыңыз. Сейсенбі күні сол көзіңіз қышса, жаңалық күтуіңізге болады, ал егер оң көзіңізде сол көзіңізбен бірде қышып немесе тартылса, сіз істейтін жаңалық қуанышты болады. Сәрсенбі күні сол көзіңіз қышса, бұл жаңа танысулардың белгісі. Егер сол көзіңіз ұзақ уақыт қышса, демек, бұл ұзақ уақытқа созылатын достық қарым-қатынастың белгісі. Ал аз ғана уақытқа тартылып қышса, бұл романтикалық қарым-қатынастардың тұтануынан хабар береді. Бейсенбі күні сол көзіңіз қышып тартылса, үлкен жағымсыздық орын алуы мүмкін. Егер алдын ала сақтанып, қамданып қойсаңыз, мұндай жағымсыздықтардың орын алуына жол бермеуге болады. Жұма күні сол көзіңіз тартып қышса, жағымды кездесуге дайын бола беріңіз. Бәлкім, ата-анаңыз, туысқандарыңыз, жақын адамдарыңыздың бірі қонақтап келе жатқан шығар. Бұл кездесу міндетті түрде жағымды әрі мағыналы өтеді. Сенбі күні сол көзіңіз қышса, ақшаға қарық болуыңыз мүмкін. Егер сол сенбі күні кешкі уақытқа қарай көзіңіз тартылып қышитын болса, демек, сізді қызығы мол, көңілді кеш күтіп тұр. Бұл сіздің есіңізде ұзақ уақытқа қалады, сондықтан да жақсылап дайындалып, әртіс көйлегіңізді дайындап қойыңыз. Жексенбі күні сол көзіңіз тартылып қышса, тосын сыйды күтіңіз. Қандай тосын сый болса да, бұл сізге міндетті түрде ұнайды. Құрметті көрермен, сіз сол көздің тартылып қышуына қатысты қандай ырымдарды білесіз? Пікірлеріңізді пікірлер алаңына жазып қалдыруды ұмытпаңыз. Назарларыңызға көп рахмет. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.